сыымдылықтары 0,3 микрофарад, оннан үш микрофарат 0 -2 микрофарат және 0,12 микрофарад микрофарат конденсаторларды өзара параллель жалғап тұрақты кернеу жүз ток көзіне жалғанда әр конденсатордың заряд шамасы қаншаға тең дейді параллель жалғаған соң параллель ә... жалғаған кезде балдар білесіздер ә... параллель жалғау міне мынандай жалғанады бір екі үш Ц1, с екі с үш кернеу барлығында 120-ға тең 120 жиырма тең енді бізге табу керек Әр қайсында заряд шамасын табу керек балдар бұл жерде заряд шамасы әр әрқайсында әртүрлі болады егер осылар тізбектеп жалғанған еді онда барлығында заряд шамасы бірдей болатын еді біздің есеп бойынша ә... СУ тең q болатын болса формула енді әр әрқайсысын жеке жеке табамыз qу бірді тауып көрейік qу бірді табу үшін с бірді Уға ға көбейтеміз сбрдың мәні 0.10-дан 3 кетен. тең дан 3. Микрофарад. үш микрофарат микрофарат дегеніміз ол он <coughs> дәрежесі минус алты көбейту жүз жиырма болды бұдан шығады 36 алты көбейту дәрежесі минус 6 кулон немесе 36 микрокулон балдар мен сіздерге қазір біреуін шығарып көрсеттім енді екінші үшіншіні қарапайым ә, созбастан жай ғана шығарып қоя салайық с екіміздің мәні нөл бүтін оннан екіге тең көбейтемін жүз жиырмаға бұдан шығады жиырма төрт микрокулон жиырма төрт микрокулон у үшіміздің мәні табамыз нөл бүтін жүзден он Көбейтеміз 120 ға. Бұдан шығады 14.4 нан 4. Микро жауап сау олды балдыр.